жалғастырамыз. Бурабайдағы Жеке Батыр тауының шыңы отқа оранды. Өрт бүгін шамамен түскі сағат бірлер шамасында басталған. Тілсіз жауды сөндіруге төтенше жағдайлар департаментінің жеке құрамы және Бурабай мемлекеттік ұлттық табиғи паркінің жұмысшылары жұмылдырылды. Өрт теңіз деңгейінен 826 метр биікте болғандықтан оны тоқтату оңайға соққан жоқ. Алдымен тікұшақпен 40 текше метрден астам су төгілді. Құтқарушылар жерді қазу арқылы өрттің өршуіне жол бермеген. Тілсіз жау шамамен 3 сағатта ауыздықталды. Өрттің аумағы 0,33 гектарды құраған. Қауіптілік деңгейі 4-ші санат деп бағаланған өрттен тау шыңындағы ағаштар жанды. Зардап шеккендер жоқ, шығынның көлемі анықталып жатыр. Осуждено 4 сброса воды, каждый сброс порядка 10-11-12 тонн. 4 рет су төктік, арқайсы 10-12 текше метрден. Өрт 15-55-те оқшауланды. Ешқандай техника бар алмайды ғой. Сондықтан қол қондырғылары арқылы жұмыс істеп жатырмыз. Қазіргі уақытта сөндіру шаралары жалғасуда. 2 күн кезекшілік болады. Өрттің шығу себептерін арнайы комиссия анықтайды. Дегенмен 90% сеніммен бұл адамдардың немқұрайлылығының нәтижесі деп айтуға болады.